Денсаулық сақтау министрлігінің ұлттық шұғыл медицина үлестіру орталығы Уханьнан 89 адамды елге жеткізгенін хабарлағанбыз. Оның 80-і студент. Енді олар 14 күн бойы карантинде болады. Еліміздің бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшиннің айтуынша, жолаушылардың ешқайсынан коронавирус белгілері анықталмаған. Дегенмен, жұқпалы індет тарап жатқан жерден келген оларды сақтық үшін оқшалай тұруымыз керек дейді мамандар. Олардың көбі Нұрсұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау, Семей, Алматы, Қарағанды облыстарынан. Ұшақ бортына көтерілген кезде оларға медициналық тексеру жүргізілген. Бір әйелде ғана дене қызуы болған, бірақ коронавирус белгілері анықталмапты. Келгендердің барлығы 2-3 және 4 орындық палаталарға орналастырылған. Олар инфекциялық блоктың оқшау палаталарында жатыр, дәлізге шықпайды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша 14 күн жаңа карантин болады. Балалар бақылауда болады. Бұлар келгенден кейін барлық жағы тексерістер басталды. Қанның анализы, кеңсіріктен жағы анализ алынды. Өкпелерін рентгенге түсірдік, жүрегін жаңа электрокардиография жасадық. Жалпы дәрігерлердің қарауынан өтті.